Облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің есептік кездесулер аяқталды. Өңір басшысының жұмыс сапары Теректі ауданында қорытындыланды. Кездесу барысында өткен жылы атқарылған жұмыстар, алдағы жоба жоспарлар баяндалды. Аудан тұрғындарын қандай мәселелер толғандырады? Оның шешімдері қандай? Ақболат Мұстажабұлы айтып берсін. Теректі ауданы бойынша 15 ауылдық округте 48 елді мекен бар. Оларда 38996 тұрғын тіркелген. Күн санап халықтың баспанаға жер теліміне деген сұраныс артып келеді. Аудандағы ірі ауылдың бірі Подсебный. Бұл жерде де осы мәселе. Қазір аталған ауылда 3 қабатты 7 және 4 қабатты 6 көп пәтерлі тұрғын үйлердің құрылыстары жүріп жатыр. Мемлекеттік сатып алу қорытындысы бойынша құны 4 миллиард 950 миллион теңге болатын құрылыс 17 айда толық аяқталуға тиіс. Алайда жоба жасалғанда кей инфрақұрылым желілері дұрыс ойластырылмаған. Нысанда болған облыс әкімі олқылықты шұғыл ретке келтіруді тапсырды. Ауданда білім ордаларына сұраныс бар. Подсебный ауыл шәкірттері әлі күнге 3 ауысымда дәріс алып жүр. Жайлы мектеп бағдарламасы аясында 1200 орындық мектеп салуға жер телімі бөлінген. Биыл магистральный, Абай және Үлкен Еңбек ауылдарында құрылыстар басталса, поймада 108 орындық мектеп салынып жатыр. Мердігер осы жылдың жазында құрылысты толық аяқтауға уәде беріп отыр. Ертең мектептер уақытында аяқталды. Себебі бітпей қалған мектептеріміз жүр, ана балдар деген Қазанда мұнда оқып, оны бәріміз білесіздер. Сондықтан мектептің құрылысы бірінші кезекте қатаң бақылауда. Жайық ауылындағы ескі медициналық пункт апатты деп танылған еді. Өткен жылы халықтың сұранысына сай 422 адамға қызмет көрсететін жаңа нысан пайдалануға берілді. Заманауи пункт толық жабдықталған, бірақ маман жетіспейді. Өңір басшысы бұл мәселені шешу жолдарын қарастыруды тапсырды. Теректілік тұрғындармен болған есептік кездесуде ауданда атқарылған жұмыстар жайы таныстырылды. Ауыл шаруашылықта ауданда жеткен жетістік толайым табыстар баршылық. Әр сала бойынша оң нәтижелер бар. Жоспарланған жобалар кезең-кезеңмен жүзеге асырылуда. Биыл ауданға 40 миллиард теңге инвестиция тартылып, 880 жұмыс орындары ашылады деп күтілуде. Алайда аудан үшін әлі күнге шешімін таппаған мәселелер де бар. Егістік алқаптарға су жетіспейді. Суармалы жерлерді ретке келтіру және экожүйені сақтау да күн тәртібінде. Өзге өңірлерге тән жолдар мен тозығы жеткен электр желілері проблемасы бұнда да бар. Ауыз сумен қамту бойынша да атқарылатын жұмыстар шаш етектен. Аудан бойынша 24 ауыл сумен қамтамасыз етілген. Ауыз сумен бұл елді мекендердің 50% немесе тұрғындар санының 88,4% құрайды. Құрылыс жұмыстары басталған жаңа 8 ауылдағы жобаларымыз іске асса, онда 67% ауыз сумен қамтамасыз етілетін болады. Енді қалған ауылдарымыз, Нариман Төреғалиев, бұл шағын ауылдар, яғни 200-ге тұрғындары жетпейтін ауылдарды біздер КВМ судан тазартқыш қондырғыларды қондыру арқылы су беруді жүзеге асыратын боламыз. Аудан әкімінің баяндамасынан соң тұрғындар көкейлерінде жүрген сауалдарын қойды. Олар негізінен жолға, жарықтандыруға қатысты. Барлық сауалдарға облыс, аудан әкімі, басқарма басшылары тиісті жауаптар берді. Нариман Төреғалиев өз сөзінде биылғы жылы қазынадан 72 миллиард теңге жолдарға бөлінгенін, бұл қаражат бұған дейін басталып, аяқсыз қалған жобаларды бітіруге жұмсалатынын, сол себепті әзірге өзге жобалар уақытша тоқталатынын айтты. Әсіресе сақалды құрылысқа айналған білім нысандарына басымдық беріледі. Ал облыс бойынша 82% тозығы жеткен электр желілерін жаңғырту қаражаттың түсуіне байланысты. Есептік кездесуге келген тұрғындар ауданда атқарылған жұмыстарға өздерінің бағаларын берді. Аудан бойынша көптеген жобалар, жұмыстар жасалып жатыр. Бәрі нақтылап айтылды. Бірақ дегенмен жасалмай жатқанда жұмыстарға тоқталып кетті. Оның ішінде жол күрделі жөндеуі болса, ауыл орталықтағы таза су мәселесі бәрі де басты назарда болатыны туралы айтылып кетті. Есепті кездесуден кейін облыс әкімі Нариман Төреғалиев, аудан әкімі Тілек Ғабдышев және өзге де басқарма басшылары халықты жеке сұрақтар бойынша қабылдады. Бұл күні Теректілік 20-ден астам тұрғын жеке қабылдауға түрлі өз сауалдарымен келді. Кездесуде олардың қойған сауалдарына сол жерде түрлі шешімдер шығарылды, ал бірқатарына олардың алдағы уақытта нақты жауаптар берілетін болды. Қабылдауға жазылғандардың бірі Тасқала ауданының тұрғыны Гүлайна Мәхметова. Тасқаладағы есептік кездесуге қатыса алмаған ол облыс әкіміне жолығу үшін арнайы келіпті. Жеке сұрақпен облыс әкіміне жолығудың реті келе бермейді. Сондықтан бұндай кездесулер маңызды, дейді ол. Бұл мәселелер өзара үй ішінде немесе мен өзіміздің жеке кәсіп ішінде шешілмейді. Сондықтан осындай қабылдаулардың ұйымдастырылуы өте керемет жағдай деп ойлаймын. Тек қана кәсіпкерлерге де емес, жайын тұрғын халықтарға да келіп, әкім өз көзімен көріп,
адамдарды өз кулагымен естип, кадимги көзбе-көз тилдесуу бул кажет нерсе. Айта кетейік, жеке сұрақтар бойынша жазылған 23 тұрғының 16-сы өз сауалдары бойынша облыс әкіміне тікелей жолықты. Қалған сұрақтарға басқарма басшылары жауап берді. 6 ақпанда басталған есептік кездесулер аяқталды. 12 ауданның тұрғындары тарапынан айтылған мәселелердің барлығы да күн тәртібіне енгізіледі. 12 ауданның барлығын аралап шықтық. Аудандарда халықтың көтеріп жатқан негізгі мәселелері бұл біріншіден жол мәселесі. Себебі біздің облыстың жол жағдайы бәрімізге белгілі. Екінші ауылда көтеріліп жатқан мәселелер, мынау ауыз суға қатысты мәселелер. Үшінші көтеріліп отқан аудандардың мәселелері, бұл мынау интернеттің өте төмендігі жағдайы. Және мынау ауылдардағы біздің мектеп, балабақша, мәдениет үйі және де басқа әлеуметтік нысандарға қатысты мәселелер. Соның көп жерлерде жаңадан салуы, көп жерлердегі жаңа ескірген мектептеріміз бен жаңағы медициналық ғимараттардың нысандардың жаңа күрделі жөндеу жұмыстарына қатысты. Әрине біз облыс көлеміндегі атқарылып жатқан жұмыстарды халықтың барлық жерде айтып шықтық. 12 ауданды аралап шыққаннан кейін барлық мәселелерді біз қорытындылаймыз және оны кестеге саламыз өзіміздің алдағы жұмыс жоспарымызға. Соның ішінде ең алғашқы жаңағы мынау тығыз осыны шешу керек деген мәселелерге қаражат бөлеміз. Қалғандарын келесі жылдарға салып, шешу жылдарын қарастыратын боламыз. Ақболат Мұстажабұлы, Алтынбек Тынышқалиев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық жаңалықтары.